Біз бүгінгі студиямызға жайғасқан өзіміздің мейманымызбен таныстырып өтсек, Бибі Оразханова. Қош келдіңіз, көңіл күйіңіз қалай, қалай жеттіңіз? Иә, құрметті көрермендер, бүгінгі біздің тақырыбымыз ән көңілдің ажары. Бибі, қош келдіңіз. Қош көрдік. Студияға шақырғандарыңызға рахмет. Көңіл күйім тамаша. Таңды қалай бастадыңыз? Таңды таңертең көңіл күйіңіз қалай? Қалай ояндыңыз? Тамаша көңіл күймен ояндым. Себебі әрбір атқан таңды қуанышпен, жақсылықпен қарсы алу керек деп ойлаймын. Тамаша. Жалпы мынау өзіңізді әнші деп білеміз қашаннан бері. Жалпы әнді қай кезден бері айтасыз? Мен әнді 5-6 жасымнан бастап айтамын. Сол кездерде алғаш тойларға, енді туыстардың тойларына шығып, одан кейін ең алғаш бірінші 42 күні бірінші сыныпқа барғанда, сол кезден бастап айтып, қазірге дейін айтып жүрмін. Жалпы сол кезде бір қызықтар болды ма? Ол кезде енді қызықтар болған. Есте қалатын бір мектеп кезінде қызықтар болуы мүмкін. Әнге байланысты ма? Иә, әрине, сол өнерге байланысты. Мысалы, сахнада болған қызықтар. Сахнада. Мен көбінесе әннің сөздерін ұмытып қалатын да, бір өзім бірдеме құрастырып сөйтіп жүретін. Кез келген кезде, расымен де әннің сөзін, егер де өзің жанды дауыста орындайтын болсаң, кейбір әншілеріміз расымен де өзі сол нақышқа келтіріп, орындап жататын кездер болады. Ол кезде білініп қалмайды ма мысалға? Шатасып кеткен жағдайда, қандай айла әдістері бар? Айла әдістер деп айта алмаймын, енді білдіртпей бүйтіп адамдарға жымын-жымын етіп енді өзіңіздің бойыңызда осы бір әнге деген қызығушылық, ән өнері кімнен дарыды? Яғни бұл қаннан дарыған асыл қасиеттің бірі деп айтамыз ғой. Отбасыңызда әнге жақын адамдар бар ма? Иә, отбасымда өзімнің аталарым сал сері сондай болған ғой, тамада әнші асабалар болған ғой, содан дарған деп ойлаймын. Солардың дарыған қасиет. Енді осы ән өнері болғаннан кейін ол әртүрлі байқауларды, мысалға байқауларды жайлы айтып өтуіміз керек секілді. Енді осы тұста осы ән өнеріне қатысты байқауларға қатыстыңыз ба? Қатыссаңыз қандай жүлделердің иегерісіз? Ең биікке шыққан жерім 2016 жылы осы Семей қаласында Шоқ жұлдыз атты республикалық ән байқауы болды. Сол кезде анамның қолдауымен, қолпаштауымен осы Семейге келген болатынбыз. Ол жерден гран-при алдым. Одан кейін Майра Алиясованың ұйымдастыруымен өткен Алматы қаласында Самға жұлдыз атты республикалық балалар және жасөспірімдер ән байқауы болды. Сол кезде бірінші орын алдым. Тамаша, үлкен жетістік. Сон тағы да қатыса беретінмін. Енді ең жоғары деңгейдегі сол республикалық байқаулар болды. Байқау деген кезде осы бір екі байқау бірден өзіңіздің ойыңызға орады. Ол кезде жаңағы Майра Алиясова деп айтып қалдыңыз. Сол кезде Әділқазылар алқасында кімдер отырды? Әділқазылар алқасында Майра Алиясова, Меруерт Түсіпбаева, Гүлмира Нәлібай. Иә, жалпы Қазақстанның эстрада жұлдыздары, иә, дәл қазіргі таңда өзіңіз өкшесін басып келе жатқан апайларыңыз ғой, солай ғой. Иә. Көбіне қандай әндерді орындаған ұнайды? Жаныңызға жақын әндерді жанры бар ма? Мысалға, әннің өзі өз ішінде әртүрлі жанрларға бөлінеді. Өзіңізге жаныңызға жақын жанр қандай? Маған қазақи әндер ұнайды, халық әндер ұнайды. Мен табиғатым өзі сондай да. Эстрада вокал жанрында айтам көбінесе, және халық әндерін айтам. Жалпы осы қонақ кәде ретінде бізге бір ән орындап бере аласыз ба? Жақсы, орындап берейін. Халық әні көзімнің мөлдірін ай. Барады аяулым көше қызыл жарға, таң атар шолпан туып сызылғандай, көзіңнің мөлдірін ай. Осы әнге тамылжытып сала берем, көңілім өзіңді ойлап бұзылғандай, көзіңнің мөлдірін ай. Қылландай жүрек майда жалай, бар мекен бізде ынтызар ай. Ішінде топ қарағай, уәделескен көзіңнің мөлдірін ай.
ай, ішінде топ қарағай, уәделескен көзіннің мөлдірін ай. Тамаша, керемет орындау. Иә, жалпы бұндай дауыс көп адамға беріле бермейді. Қарап отырсам, мына музыкалық өнеріңіз бар ма? Өнеріңіз? Музыкалық біліміңіз? Менде музыкалық білім жоқ. Мен қазір өзімде ондай ұстазым деп айтатындай музыкадан дайындап, ондай мектепте бізде музыка мұғалім болмады. Өзім дайындалып, солай айтып жүрмін. Тамаша, өзіңіздің дайындығыңызбен осындай дүние шығарған болсаңыз, алдағы уақытта жоспарлар бар ма? Мысалы, жаңа өзім шатасып кеттім, осы музыкалық білімге, жаңағы өзіңізге жеке ұстаздар таңдауға, жұмыс жасауға. Негізі ойда бар. Негізі ойда бар, кішкене дамытып, дауыстарымды жаттығулар жасатып, өзіме бір ұстаз тауып, бір ары қарай дамытсам деген. Қандай мамандықта білім алып жатырсыз? Мен қазір Семей қаласының Шәкәрім атындағы университетінің 3-ші курс студентімін, қазақ тілі мен әдебиеті мамандығында. Жалпы бұның өзі, енді қазақ тілі әдебиетінің өзі өнерге бағыттайтын мамандық қой. Алдағы уақытта өнер жолында жүргіңіз келе ме? Өнер жолында негізі иә. Жүргім келеді. Расымен деке, осындай дарынның иесі болып тұрып, осындай таза табиғи дауыстың кең диапазонның иесі болып тұрып, мен ойымша өнер жолын таңдаса да құрғалмайды деген ойдамыз. Өйткені дауысының сыңғырының өзінде таза әрбір дауыс, нота, бояулардың барлығы құлаққа жағымды естіреді екен. Бибі, жалпы ән таңдағанда кімнің көмегіне жүгінесіз? Мектеп кезінде ән таңдағанда әрбір концерттердің тақырыбына байланысты таңдайтынбыз. Мен көбінесе патриоттық әндерді, сондай әндерді айтатынмын. Ал мысалы бір жерге өлең айтуға барғанда көбінесе өзім сіңілім бар, Жаннұр деген. Сол екеуміз ақылдасамыз, осы келеді, келмейді деген. Иә, ол кісі сізді тыңдайды. Иә. Тыңдайды, одан кейін әндерді көресіздер былай. Иә, ол да ән айтады. Тамаша. Расымен де ол қасыңдағы бір адамның оның ойы, оның идеясы сенің сыртыңнан білгеннен кейін көп жағдайда оның пікірі маңызды болатындығы рас. Ол кезінде енді сенің жан дүниеңді сол әннен көргенде бір тамаша бір сезім болады. Бір үнемі бір өзіңіздің жадыңызда жүретін ән бар ма? Міне бір осы бір әнді мен өзімді табамын дейтін. Иә, Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған Тұрсынғазы Рахимовтың «Қазағым аяны». Ал сол бір әнді сезінген кезде көз алдыңызға, кез келген әннің орындаушысы әнді орындап тұрған кезде көз алдына белгілі бір сюжеттер өтіп жататындығы анық. Осы бір әнді орындаған кезіңізде көз алдыңыздан қандай дүние елесте өтеді, жаныңыз, тәніңіз нені сезеді? Бұл әнді беріліп, кәдімгідей айтқанда, оны айта алмаймын да, ішінде бір басқандай сезімдер болады. Бұл енді қазағым ай, пай, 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 ардағым ай. Бұл Қазақстан жайлы, қазақ жайлы айтылған әнге. Жалпы осы қазақ жайлы әнді дәл қазір айтып бере аласыз ба көрермендерімізге? Айтып берейін. Сол өлең. Жақсы атанды демесін, сүйем десем, табынатын тәнірім, ием десен. Адам болып күн кешу қиын маған, арқа тұтып өзіне сүйен десем. Қазағым ай, пай, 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 ардағым ай, сен менің шолпанымсан, жанғанудай, өзінде өмір сүрген қандай бақыт өлмейтін. Махаббатым, арманым ай. Тамаша. Өзіңді өмір сүрген қандай бақыт өлмейтін, махаббатым, арманым ай деп Мұқағали атам жырлап кеткен. Бұл тамаша әуен арасында да қазақтың құдіреттілігін, қазақтың қасиетін көз алдымызға елестетіп әкелетін сияқты бибінің орындауында тіпті.
тамаша екен, өнеріңіз өргөжісі. Көз алдыңнан сол бір сезімнің барлығы денеңді тітір еткізіп, барлығын оятатындығы анық. Расымен де, бейбі енді осындай өнерді ары қаратай дамыту ойда бар ма? Мысалға енді болашақта бір осы бір саланы одан әрі дамыту, яғни белгілі бір мұғалімдерден сабақ алу, одан кейін артыңнан мысалға жаңадан келе жатқан бір балаларды дайындау деген ойда бар ма? Негізі мен енді мамандығым басқа болғаннан кейін. Мамандығыңыз ұстаздық? Ұстаздық, бірақ енді қазақ тілі мен әдебиеті, менде музыкалық білім жоқ қой. Енді қосымша алып жүруге болады, өзім үшін айтып деген сияқты, ал былай кәдімгідей дамытып оқиын деген ондай ой жоқ. Ал енді сахналық образдарға тоқталайықшы. Кез келген әнге, кез келген орын әнге образдар сай келе бермейді. Осы тұста кімнің көмегіне жүгінесіз сахналық образға? Сахналық образ болғанда мен көбінесе патриоттық әндер мен халық әндерін айтқаннан кейін қазақ нақыштағы қазақ көйлектер сондай киінерге. Я расымен де патриоттық әндерге тағы сол киімдер ме? Оған енді қысқа киім емес, енді ұзындау көйлектер сондай. Бибі, енді бос уақытыңызда немен айналысқаныңыз ұнатасыз, хоббиіңіз қандай? Мен көбінесе бос уақытымда психологиялық эфирлерді көремін. Өзім психологиялық қатты қызығамын. Цифрология, сюцай, сондай психологиялық. Бұл қазіргі таңдағы психологияны дамып келе жатқанды. Иә, жалпы жазушылар да бар осы тұрғысында. Кітаптар оқисыз ба? Кітаптар оқымаймын. Яғни психологияның өзінде, мысалға, әртүрлі подкасттарды тыңдағанның өзінде, мысалға, әртүрлі эфирлерді көргеннен кейін, расымен де тыңдау арқылы ақпараттардың көбі сенің ойыңда сақталып қалады. Енді психология деген кезде бірден көз алдыңа келетін дүние ол аффирмация, медитация, мотивация, визуализация. Осы дүниелердің барлығын бибі қаншалықты орындайды. Иә, оған сене ме? Иә, мен сенем. Себебі олар менде 100% орындалады, орындалып келеді. Көбінесе мен бұндайды пайдаланатын, белгілі бір жиын болса, немесе бірдеңеге қатысқым келгенде, бір конкурсқа қатысқанда орын алғым келсе, сондай көбінесе мен техникам қолданатын қағаз бен қалам. Қаламның құдіреттілігі солында айтуға болады. Алдын ала тапсырыс беріп жазып, 3-4 күн жазып, оны барлық эмоциямен жазып, кәдімгідей болғандай қылып елестетіп жазып, өзім соның несін көргем. Осы карантин кезінде, қараша айында әнді сүйсен менше сияты Павлодарда, Павлодар университетінде республикалық жарыс болды. Мен оған өзім қатысасындар деді, жарайды деді, бір Абайдың әнін орындай саламау деп жүрген. Бірақ менде онда аспаппен сүйемелдеу керек болды. Ол кезде мен өзіме гитара енді балаларға айтамда сүйемелдеп бір я дейді өзім, бірақ аспаптарды ойнай алмаймын. Содан жеңгем айттым, жеңгем кемейді екен, мен шықпайды. Одан кейін жездем айттым. Содан кейін сол тура сол күні кешке жібересіңдер деді, сағат 7-ге қабылданады деді. Мен сағат 3-тен бастап сол күйге бардым, кішке дайындалдық. Содан кейін мен оны бірақ дайындалдық енді. Түні бойы түсірдік, дұрыс шықпай қалады. Немесе кішкентай балалар кедергі жасайды, сондай болды әйтеуір. Ең ақырында бір видео шықты, соны салдық. Мен оның алдында 3-4 күн бұрын сөйтіп қағазға жазып, мен уже гран-при алып ағам, соны жүлде қорын алып алдым, сол өзім елестетіп сөйтіп жүрдім. Содан кейін сол болды, несі жарияланды нәтижесі. Мен қағазға қалай жаздым, тура сол орындалды. Енді осы бір техникаға тоқталайықшы, мысалға қазір расымен де осы бір дүние қағаз бен қаламды дұрыстап сергет деп айтады. Әрбір дүниені жазатын кезінде ойындағы әрбір түсірген қағазға түсірген дүние орындалады деп жатады. Оның да бір жазу техникасы болады. Мысалға кейбіреулер айтып жатады, оны өткен шақта жазбау керек, кейбіреулер осы шақта жаз, немесе келе шақта болжамды шақта өзі жазу стилі де болады екен оны. Мысалы, осы бір техникаға тоқталсын. Өзіңіз қандай? Көбінесе мен Алла тағаламен байланыстырып жазамын. Мысалы, я Аллам, өзіне мында бір шүкір деп, шүкіршілікпен бастап, осы ойдағы, ойымдағы нәрсені болғанына рахмет, шүкір деп, шүкір айтсендер, шүкіршіліктерін арттырамын дейді. Сол мақсатта солай жазамын.
көбінесе орындалады. Мен бұны бұрын білмейтінмін, өз білгеннен бастап кәдімгідей соған кіргенім. Пайдасы бар. Иә, пайдасы бар. Ал визуализация, мысалға, кейбір адамдар бар ғой, суретін шығарып қойып, күнде соған қарап, менің мысалға визуализация ол көзбен көру арқылы, мысалға өз-өзінің психологияны сіңдіру деп айтып жатады. Осы қалай? Осы жақта қалай? Мен визуализация жасамаймын. Визуализацияны, медитация жасағанды қолданым. Ал бірақ армандар картасы дегендер дәлі жасаған жоқ, оған уақыт болмай, негіз жасау ойда бар. Ал аффирмацияға тоқталайықшы, мысалға айна алдында бейбі аффирмация жасайды ма? Жоқ, жасамаймын. Мен қағазға ғана жазам, болды. Кәдімгідей қалай айтсам, онда бүйтіп күнде беріліп алып, мен дымдаймын, сондаймын деген нәрселер айтпаймын. Тек ойымды тазастаймын, жаман ойлар ойламауға. Барлығысы ойдан, ауыздан шыққан сөзге байланысты ғой. Дұрыс айтасыз. Жалпы мынау айтып жатсыз ғой, қағазға түсіремін деп армандар, мақсаттар түседі ме қағазға? Иә. Бірақ оны ешкімге айта алмаймын. Жазып қоямын, болды, жауып қоямын. Өз содан кейін бір күні тауып аламын, мынау орындалды ғой деген сияқты. Сондай болады. Өзім негізі көбінесе айтамын адамдарға, осылай жаз деп. Андай өзімде жақсы нәтиже бергеннен кейін басқа адамдарды да шақырамын, бірақ ой, сен шықпайды деп, олар сенбейді да. Сонымен кәдімгі дәлелмен көрсетемін, қарашы, мен мынаны жаздым. Көбінесе сабақтардан жазатын, осындай 98 балл алдым деген сияқты. Соны көрсетемін, фотоға түсіріп жіберемін, міне қараңдаршы, мен алдым, міне қараңдар, дәлел бар. Сендер де соны жақсы мақсатта, жақсы нәтижеге жету үшін қолданып көріңдер, жай ғана жаза саласыңдар ғой деген сияқты. Жалпы мына психология деп айтып қалдыңыз, психологиялық аудиолар тыңдаймын дедіңіз. Тақырыптары қандай тыңдайсыз? Көбінесе цифрология, сюцай. Енді өзіме керектерін тыңдаймын да. Бірінші өзім туралы біліп алып, одан кейін басқа адамдарды солармен салыстырып айтады ғой, мәліметтер айтады ғой, мысалы екісі туылғандар, бесі туылғандар деген сияқты. Соларды өзім аяйта туылғандарды сөйтіп, қалай айтсам болады, сен сондай екенсің ғой деп, андай басқа адамдарды да зерттеп алғанға, мен бірден мысалы туған күніңе келіс деп сұрайын да, бәрі ол не істейсің дейді да. Сонымен жай өзіме керек деймін да, сол адамның жаңа қырлары болсын, басқандай болсын, өзім сөйтіп зерттеп сөйтемін. Тамаша. Иә, осылай біздің бағдарламамызға келіп тамаша сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Мынау жалпы кең тынысыңыз ашыла берсін, өнер өлкесінде, өмірде де қанатыңыз қайырылмасын дейміз, тек сәттілік тілейміз. Үлкен байқауларда, тіпті эстраданың төрінде жалпы шоқ жұлдыз болып жұлдызыңыздың жануына біз тілекшіміз. Иә, қашанда өзіңіз білесіз. Ал өзіңіздің дәл қазір Семей жұртшылығына, қала тұрғындарына деген өзіңіздің жылы лебіз, таңғы тілегіңіз болса, мархабат дейміз. Арайлап атқан ақтанымыз барлығымызға жақсылық пен берекесін берсін дейміз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбы әдебиет әлемінде. Студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Мирас Зегенов, Еженхан Талант. Қош келдіңіздер. Жас ақындар, қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Қалай жеттіңіздер? Бәрі керемет, өте тамаша. Таңды қалай бастадыңыздар? Таңды спортпен бастадық қой жаңағыдай. Тамаша. Иә, жалпы спортты сергетесіздер ме? Сергеткенбіз. Қазір сергетіп жүрген жоқпыз, көп болды. Қандай спорт түрімен айналыстыңыздар? Енді әр адамға спорт денсаулықтың кепілі ғой. Әр адам әртүрлі спорт жақсы көреді. Мысалға өз басым бос уақытта үстел теннисін ойнаған жақсы көремін. Бұл енді ептілікті, шымырлықты қажет ететін спорт түрі. Өзім бос уақытында көбіне әкеммен, бауырлармен ойнаған жақсы көремін. Тамаша. Иә, жалпы мына әдебиетке оралайық тақырыбымызға. Өлең жазу деп жатамыз. Қазір күз келді, элегия басталды. Шабыт қалай? Шабыт күшті. Карантиннен кеп универге келген соң бәрі қайтадан басынан басталды. Әйтпесе карантин кезінде бізде өлеңнен біраз суып қалдық қой. Енді қазір дос жарандардың арасында, группаластардың арасына келіп қайтадан бас қосып, бұрынғы өзіміздің ортамызда. Өлеңді салыстырайықшы, қай кездерінен бастадық? Қызығушылық қайдан туды? Қанша жастан бастадыңыздар? Мынау жалпы кітап оқығаннан кейін пайда болатын дүние ғой бұның бәрі.
Енді өз басым мектеп қабырғасында оқып жүрген кезде алғаш бастадық жаңағы. Еліктеушілік дейді ғой мынау. Телевизордан ақындарды көріп жаңағы неге маған да жазбасқа дегендей одан мектеп қабырғасында жүргенде концерттерге қатысқанда кішігірім арнаулар жазып жүрдік барды солай-солай басталды кейіннен университет қабырғасына келген кезде жаңағы өзім секілді әлемі бөлек ойы ұшқыр жандармен бір жақсы орта құрылғаннан кейін тағы да шабыт шыңдалды. Одан ары жаза түстік, бір-бірімізге өлеңдерімізді оқып бөлісе түстік дегендей. Мектеп жасында басталды ғой. Мирас мырза, өзіңіз. Сол біздікі де әрбір ақындардың өзі өлең жазу кезі сол мектеп кезінен басталады деп ойлаймын. Өйткені сондай арнауларды үлкен кішкентай үлкен болсын концерттерде көптеген өлеңдер жазып жатады сол кезден біз де бастадық. Ең бірінші тақырып қандай болды? Ең бірінші тақырып сол Дана деген қызға болған бұрын. Өзіңізде талант? Менде жаңа жылдық мерекелік кешке жазу керек болды. Негізі маған басқа сценарий жаз деген, мен соны өлең жазып апарып берген болатын, содан басталды жаңағы. Одан қызығушылық кетті ары қарай. Дәл қазір бозбалалық шаққа өттік, жігіттік шаққа өттік. Дананың есімі ауысты ма? Дананың есімі ауысты, Дананың есімі қазір Альфия болып кетті десең. Шабыт көбіне қай уақытта келеді? Өлең жазғанға мысалы әр ақында шабыт әртүрлі уақытта. Көбіне өлеңдердің барлығы қай уақытта осы қағаз бетіне түсіріліп жатады? Негізі осы айтып жатырмын ғой, жаңағы карантин біткен соң ортамызға келген соң өзіміздің өмірде болған нәрсе, мысалы бүгін бірдеме болса, уже ол кешке қарай мен миыма келеді, солай жазамын. Көбіне түнде жазамын. Жалпы Мирасты мынау бірінші курстан бастап танимын. Жақсы жақсы доспыз. Өзі айтып отыр ғой, мына көрген нәрсесін ақпаратқа түсіргенде және сауатты да және комедиялық тұрғыда өте тамаша түсіретін сондай бір өлеңдеріңнен бірі оқып берсең Мирас. Сондай өлеңдер. Бұл қазір бір өлең оқып берейін. Ол бір ақын қыздың жазғанына антоним деп қарсығып жазған. Сол бір өлеңді оқып берейін. Антоним. Жазғы шуақ самал неселеді, жырақтасаң өзіңді табам қалай. Мен білетін семейдің көшелері жеткізетін секілді саған қарай. Хатын келді нұрлантқан әлемімді, жазғандарың ғашықтық жайындама. Құстар маған жолдады сәлеміңді, жолданбады деп мүлде уайымдама. Мұңайғанда байқалар ердің шері, сен десе үнсіз қарап қаламын ба. Мен жібектен артық қып көрдім сені, төлеген болғанымды қаладың ба. Сенікінде өкпем жоқ күзге менің, қыз кінәлі сезімің солса егер. Жібегім ау, төлеген бол біздер едім, махаббаты баянды болса егер. Осы бір антоним енді өзінің өлеңіне осы бір сіздің жауабыңызды сол ақыңыз оқыды ма? Оқыды, иә. Қандай бір өзінің бір реакциясын бөлісеңіз? Реакциясын бөліскенде өзінің инстаграмдағы сторисіне салды. Содан кейін ол айтты, оригиналдан асып кетті деп айтты ол осы. Тамаша. Талант, өзіңізге көбіне шабыт қай уақытта келеді? Көп өлеңдеріңіз қай уақытта қағаз бетіне түседі? Енді шабыт деген менің түсінігімде бір айтпай келетін қонақ секілді. Мейлі күндіз болсын, түнде бір немесе бір ұйықтай алмай жатқан кезде таңға жуықта келіп қалады. Сол кезде ойға келген нәрсені қағазға түртіп алғанды жөн санаймын да. Кейін бір уақыт болып жатқанда өңделіп жатар, ары қарай жазылып жатар. Мен бірінші курстың аяғында жаңағы эпидемиялық жағдайларға байланысты карантинге кетіп қалдық қой, сол кезде біраз адамда шығармашылық тоқтау болып қалады екен. Тоқырау болды шын керек. Тоқырау болып қалды. Содан бері жазбадық. Енді қазір алдағы уақытта енді жаңа айттым ғой, орта құрылды, ақын достар жиналдық дегендей қайта қолға алу ойда бар. Жалпы әдебиет қандай кітаптар оқисыздар? Мынау жалпы мен соңғы оқыған кітабым Ақберен Елгезектің Болмаған балалық шақ деген кітабын оқыдым. Тамаша. Сол желісі қандай? Желісі сол болмаған балалық шақ. Балалық шағын болмағанын, қандай қиын болғанын, балалық шағынан үлкен қиындықпен өскенін барлығын жеткізеді сонда. Автор Ақберен Елгезек, мен де оқыған болатын осыдан бір жыл бұрын. Ақын өлең жазып келіп прозаға қадам басу деген үлкен
батырлық деп санаймын өзім. Ақ берен жаңағы сөздің көбін қарапайым түсінікті тілде жазған болды. Нағыз жастарға арналған, нағыз оқитын кітап өзінің бастан кешкендерін осы болмаған балалық шақта жазған болды. Ал өзімнің соңғы оқыған кітабым Жүрсін Ерман ақын ағамыздың Өз үйім атты өлеңдер жинағы. Онда жаңағы жастық шағынан бастап қазіргі кезге дейін жазған өлеңдер жинақталған. Ішіндегі ең қатты ұнаған өлеңі мына Қасымның үйі деген өлеңі. Жаңағы Қасым ақынның өзі көзі тірісінде де жақсылық көре алмады, кейіннен де қайтыс болғаннан кейін де ана үйі мұражай ретінде қалмады. Жоқ, қалудың орнына керісінше қиратып жатты, соны әсем деп бір керемет жеткізген болатын. Сол өлең қатты әсер етті. Жалпы кітап оқу бұл адамның біріншіден ой өрісін кеңітеді, екіншіден тіл байлығын дамытады, басқаша көзқараспен қарайды кітап оқу арқылы. Нағыз білім көзқарас өзгереді дейсіз. Көзқарас өзгереді, жақсы жағынан өзгереді дүниеге, әлемге. Одан кейін нағыз білім осы кітапта, жаңағы ғаламтор желісіне кім көрінген жаза береді, мен де сіз де жаза бересіз. Ал кітаптың белгілі авторы болады. Ол автор жайдан жай кітап басып шығармайды ғой. Сондықтан да мен қазіргі жастарға, өскелең ұрпаққа, артымнан ерген іні қарындастарыма айтарым, ғаламтордан оқығанша кітаптың өзінен оқыған ақыл ретінде айтамын. Көбіне қандай жанрда оқығанын айтып? Иә, проза ма, поэзия ма? Екеуі де. Енді біз болашақ Мирас екеуімізде болашақ қазақ тілінің әдебиетін мұғалімдері болғандықтан прозаны да поэзияны да қатар алып жүргенбіз. Ал топ үштік кітап десе көрермендерімізге, мына бізге ұсынар кітаптарыңыз десе қандай кітаптарды ұсынар едіңіздер? Өз басым Әзілхан Нұршайықовтың біріншіден Ақиқат пен аңызы. Бұл жаңағы Баукеңнің, Бауыржан Момышұлының өмірі жайлы жігіттерге берері кеңесім осы кітапты оқыса нағыз ер азаматқа тән мінез қалыптастырады деген ойдамын. Одан кейін әрине бірінші курсқа түскен студенттердің барлығы оқитын бұл Махаббат қызық мол жылдары Әзілхандікі. Классика десек артық айтамыз. Классика әлі күнге дейін ескірмеген. Одан кейінгі Сәбит Мұқановтың Мөлдір махаббаты. Осы үш кітапты айтар едім. Мирас өзіңіз? Мен өзім біріншіден Мұқағали Мақатаевтың Аманат деген кітабын ұсынар едім. Ол өте Мұқағали Мақатаев енді аңыз адамы шынында. Мұқан мен үшін номер бірінші ақын десем де болады. Одан кейін Оралхан Бөкейдің Кер болсын, Кер бол кітабын айтар едім. Үшіншіден сол Махаббат қызық мол жылдар жаңағы талант айтпақшы. Иә, расымен де әдебиет әлемінде деген кезінде топ осы бес кітаптың ішіндегі ең үздік шығарма және де ең үздік авторлардың біріне осы Махаббат қызық мол жылдар деген. Әрине, Әзілхан ағамыздың бұл әлемдік классикаға жазылғаны ғой. Расымен де кең сұраныстағы кітаптардың бірі. Енді Ақжігіт, өзің де кітап оқығаны жақсы көретін, кітап сүйер оқырмансың. Өзіңнің ұсынар үш кітабың қандай? Дәл қазір айтсам, Бейбіт Сарыбайдың шығармалары. Бұл өскелең ұрпақ үшін, дәл біз сияқты жастар үшін оқуға тұрарлық шығармалар. Себебі комедиялық жанрда тамаша жеткізілген мынау Өліара дейтін, Рауғаш ертегүлдейді дейтін тамаша туындылары бар. Содан кейін Самолет дейтін туындылары бар. Әй, самолет, самолет, Алматыға ала кет дейтін. Жалпы ауылды өстік қой, барлығымыз самолеттің артынан қолап, дәл сол дүниелердің барлығын әдемі жазған осы Бейбіт Сарыбайды айталатын ем. Осы жалпы жақсы кітап ақылды адамның әңгімесімен бірдей деп жатады. Олай болса, талант өзіңізден бір жаршашу сұрасақ. Әрине, ақын ағамыз Мерген Тоқсанбайдың керемет бір туындысы бар еді, соны оқып беруге рұқсат етіңіздер. Бір өлең оқып берейін осы жерге кеп, анау да сөйлеп кетті ғой, мынау да сөйлеп, бүлкілдеп алып көмейім көсілерде тек, анау да қой деп айтпасын, мынау да қой деп. Бір өлең оқып берейін тыңдасаңыздар, өлең сүйетін өр қазақ мың жасаңыздар, нөсерлеп өлең түгейін құрғасаңыздар, ғашық боп тағы қалада тыңдасаңыздар. Бір өлең оқып берейін есіріп анық, еменбей анау ағамның ескертпесінен. Бір өлең оқып берейін көшіріп алып көшпенділердің ең көне ескерткішінен. Бір өлең оқып берейін махаббатымдай аяулы әдемі қызға айтады алмаған, мәреден озып көрейін ақан ақындай құлагер жырды ерттеп бер қайтадан маған. Бір өлең оқып берейін шөлдейтін әлем ұлылығымды мойындап мақұлдағанша, бір өлең оқып берейін өлмейтін өлең.
өзімен бірге сөзілген ақындар қанша, бір өлін оқып берейін, жастай оқтырып мұқтылығымды, төбемнен алып күн қызар қанша, бір өлін оқып өлейін, қасқайып тұрып, үнсіз қалғанша дейді. Бүгін 24-42, бүгін дүниежүзілік жүрек күні, 2001 жылдан бастап дүниежүзілік жүрек федерациясының бастамасымен жүрек ауруларының қауіптілігін алдын алу шараларын жүзеге асыру үшін осы 24-42-ті осы күнге арнаған болатын. Иә, және де бүгін бүкіл әлемдік теңіз күні екен. 1978 жылы Біріккен ұлттардың бас ассамблеясы 10-шы сессиясының шешімімен қабылдаған. Бүкіл әлемдік теңіз күнінің мақсаты теңіздер мен мұхиттарда балықты шектен тыс аулаудың сауатты ластау мен жаһандық жылынудың қаншалықты орнатылмас зиян шектіретініне халықаралық қоғамдық назарын аударту. Мейлінше маңызды екі міндет теңіздегі қауіпсіздікті арттыру және теңіз аумағын соның ішінде мұнай мен ластанудың алдын алу деп қарастырған екен. Енді біздің Мираш деген талант атты осындай керемет ақын, біздің осындай бір талантты жастарымыз келгеннен кейін енді бос уақытта немен айналысасыздар? Кітап оқудан, өлең шығарудан бөлек. Енді студенттік кез бұл адамның жастық шағындағы ең қызығы да шыжығы да мол кезеңнің бірі. Оны естен кетпейтіндей мәңгі қалатындай өткізу, ол өз қолымызда, яғни жақсы достар табу, жақсы орта құру, ол да өз қолымызда. Мен бірінші курсқа түскен кезде университет ішіндегі ұйымдар жәрмеңкесі өтті. Сонда Қарагөз сен жастар театрынан өнерпаздар өнер көрсетіп, және қатарға қосылуға шақырды. Басқа ұйымдарға жазылмай, сол театрға жазылған болатынмын. Қазіргі таңда Құдайға шүкір, сол театрдың студенттер арасында жетекшісімін. Жалпы Қарагөз сен жастар театрының мақсаты бұл сол университет қабырғасында жүрген ең өнерлі, дарынды студенттерді бір ортаға біріктіру, сахнаға баулу. Енді кәсіби деңгейде әртіс қып шығармасақ та, барынша сахна мәдениетін, тіл тазалығында сабақ өтеді, соны үйретеді, яғни қойылымдар қоямыз, одан басқа айтулы күндерде, даталарда мерекелік концерттер ұйымдастырамыз. Яғни университет ішіндегі оқудан басқа уақытты қоғамдық жұмыстарға араластыру. Мына студент ең бірінші кезекте оқу тұрады. Одан кейінгі осы уақытты әр студент тиімді пайдалану керек. Қосымша өнер үйрену керек, немесе қосымша білім алу керек. Мына ректорымыздың бір керемет сөзі бар: не шықса да бос жүрген студенттен шығады деп. Сол секілді алтындай қымбат уақытымызды бос нәрсеге жұмсамай, жаңағы я өнерге болсын, я ғылымға болсын арнаған бұл жақсы деп санаймын өз басым. Тамаша. Осындай біздің бағдарламамызға келіп, таңғы көңіл күй мен тамаша сұхбат бергендеріңізге алғыс білдіреміз. Жазарларыңыз таусылмасын. Жалпы өнерде де, өмірде де бақтарыңыз жансын, бәйгел болыңыздар қашанда. Біз соған тілектеспіз. Ал өздеріңіздің тілек ниеттеріңіз болса, қала тұрғындарына дәл қазір мархабат дейміз. Таңмен оянып жатқан көрермендерге айтарым: бүгінгі күндеріңіз сәтті де шуақты болсын. Сіздерге тек қана қуаныш тілеймін. Әр атқан, арайлап атқан таңдарыңыз қуанышқа толы болсын. Күнді қалай бастасаңыздар, кешке дейін сондай көңіл күймен жүріңіздер. Әр күндеріңіз тек қуанышты да хабарларға толы болсын. Көптен көп рахмет келгендеріңізге. Сырлы сұхбат болды. Біздің көкейімізде жүрген түрлі сауалдарға жауап алдық деген ойдамыз. Жазар дүниелеріңіз таусылмасын дегеніміз келеді.